Президент Қасым-Жомарт Тоқаев Асқар Мамин мен Дариға Назарбаеваны қабылдады. Премьер-министр мемлекет басшысына ел экономикасын дамытуға байланысты атқарылып жатқан шаруалар туралы есеп берді. Мемлекет басшысы премьер-министрге қазан айының ортасында өтетін экономикалық даму мәселесіне арналған үкіметтің кеңейтілген отырысына дайындық жұмыстарын бастауды тапсырды. Ал Сенат төрағасы Дариға Назарбаева президентке парламенттің жоғарғы палатасы жұмысының жай-жапсары мен заң шығару қызметінің жоспары туралы айтты. Қасым-Жомарт Тоқаев жолдаудың негізгі бағыттарын сапалы заңнамамен қамтамасыз етудің маңыздылығын атап өтті.